мен білетін болсам, ол жарақат өте ауыр болды. Негізінде соңында жарақаттан кейін адамдар көп жекпе-жекке шыға бермейді. Бір жылдай стройдан шығып қалдық қой, бұрысып айтқанда. Аяғың жартысы кетіп қалды. Иә, жартысы күйді полностью. А жоқ қой. Арландағы лагерь саған жете ма, немесе Ақшқа бару керек па? Бір түнде билет алып Майамиге шығып кеттім. Майамиге келдім. Сосын Майамиде мына American Top Team деген залға бардым. Мен үшін де мына халық үшін де қызықты. Неге сен соны туылыспедің Тафта? Былай қарасаң, Тафқа көп деген спортшылардың арманы да шығу. Дана Уайт айтты. Анадай мына Чатменс пен Конор Макгрегордың бойы болатын боласың, біздікін бір аптаға кейінге қалдырып қойды деді, бойды жарысты. Сыр жіберді. Қалымыздар бой обязательно болады деді. 68 кг салмақта Жұманбек чемпион. Оны білесің, белбеуі сода. Ол жерде Малыгин деген бар, 68 кг салмақта. Кіммен кездесуге бір ойың бар? Егер де қандай ұсыныс, қай уақытта, қандай интереста, вот солдай, 2 жыл, 3 жыл уақытым бар. Мен қазір 2-3 жылда өзімде рейтингтегі төбелес, Шердок Набиева деткеннен гөрі, мен лучше рейтингте өскім келеді, мировой рейтингте. Ассалам алейкум, достар. Бүгін біздің Қарабала шоу студиямызда ерекше қонақ Абылай Төлеш. Здесь здорово начинает атаковать. Толеш не попадает. Сбой на атаке попадает. Сейчас уходит Толеш. Абылай Батыр, осы біздің NSC-де тарихы мол. 2016-тан бері төбелесіп жүрсің, Абылай, да? Бізге қош келдің. Рахмет. Абылай, енді мына сенің соңғы Инстаграмнан қарайтын болсақ, жалпы екеуміздің кездесуіміз өте жиі болып кетті, сондықтан мен ойлаймын, сен бір Алматыға көшіп келген сияқтысың ғой. Сол туралы айтып кетсең, қазір Алматыда тұрып жатсың ба, Атырауда тұрып жатсың ба? Ассалаумағалейкум, тағы да. Бүгінгі таңда мына қазіргі жекпе-жекке дайындыққа жарақатымнан кейін бір жыл болды ғой, осы NFC-ге поясқа төлесуім керек болды. Сол кезде бағанағыдай жарақат алдым да, и сол жарақатпен емделіп реабилитация өттім. Сол қазіргі таңда мында Алматыға келдім, Базаров Эдуард деген кісіге реабилитация өтіп, 4 айдың үстінде болды ғой, осы Алматы қаласында қазіргі таңда отбасыммен бірге осы жақта қазір дайындық, реабилитация, бойға дайындық, осындамыз қазір. Абылай, сен біздің NFC лигамызда 2016-тан бері өнер көрсетіп жүрсің, соның ішінде сен Батыс Қазақстан бойынша арналған гран-приға қатыстың, сол гран-придің жеңімпазысың, белбеу өзіңде, жаңа өзің айтып кеттің жарақатың туралы. 2020 жылдың басында біз сенімен бірге келісімшартқа отырып, титулға шығатын болдың, сол кезде сенің қарсыласың бразилиялық Марко Мунис деген қарсыласың болу керек еді. Бірақ жарысқа бір 15 күн қалғанда сен бір қат жарақат алдың, 20 күндей қалғанда жарақат алдың, сол жарақат туралы, сосын сол жарақаттан қалай шықтың. Мен білетін болсам, ол жарақат өте ауыр болды. Негізінде соңында жарақаттан кейін адамдар көп жекпе-жекке шыға бермейді, сондықтан сол туралы айта кетсең. Иә, 2016-та Лас-Вегастан, 2015-те чемпионат мирдан келгеннен кейін мынандай гран-при турасында естідік, мынандай басталып жатқанын, белбеу тігіліп жатқанын. Содан бағандай өзіміздің ұсынысымыз тастап, үш жекпе-жек өткіздім. Екінші жекпе-жегім бағандай Open Fest болды. Yeah. Ақтау Open Fest. Yeah. Өте енді ол деңгей жоғары жарыс болды. Көптеген мың халық адаммен. Содан кейін поясқа төлестік. Сағынай Шүкірмен 2016-та пояс тұттым. Одан кейін чемпионат Қазақстан болды, чемпионат мир болды бағандай. 2018 чемпионат мир болды тоже Панкратионнан. 2019-да бағанағыдай NFC-дің бағанағыдай белбеуін қорғау керек болды, бағанағыдай төлесу керек болды Педро Мунизбен. Сол кезде Дагестанға зборға кеткем. Сол Дагестанда зборда 4 күннен кейін қателеспесем бағанағыдай белім бағанағыдай остеозис заболевание дейді ғой, қатты ауырып бағанағыдай тұра алмай, мен ойлағам суық тигізген шығармын деп. Онымен бағанағыдай MRT-ға түсірген кезде үш жерден грыжа болып шықты да. Сонымен бағанағыдай матчмейкерларға шығып, бағанағыдай организацияны ескертіп, бағанағыдай снимкларын бағанағыдай жіберіп, сонымен бір жылдай стройдан шығып қалдық қой, бұрысып айтқанда. Бір жылдай бағанағыдай емін алдық, Осетияға бардық, ағаларымыз көмектесіп, бағанағыдай Осетияға алып барып, жақсы емші, бағанағыдай не ғой, мануальный терапевт дейді, соған қаралып, жақсы болып жатқан кезде карантин басталып кетті. Бізде Атырауда тем более андай қатты строго болды. Карантин, спортзалдар жауып тастады, бағанағыдай ана жерде өзінің емделетін фитнесқа бару керек болды, реабилитациясы, бассейнге бару керек болды. Онда ешқандай мүмкіндік болмағаннан кейін 3-4 ай изоляцияда жатып қалдық та, ауруым одан сайын асқынып кетті. Содан карантин енді ашылды, жарыстар басталып бастады, бірақ бағанағыдай белгісіз болды да, шығамын шықпаймын, потому что
ауруым ешқандай банадай не берген жоқ та. Ну, жақсы жағына емделіп, қорытындысын бермегесін білмей жүрдік. Сосын банадай былай қылдасып, былай қылдасып шешім қабылдадық. Мында Эдуард Базаров деген еркін күрестің физподготовкадан консультант бар, старший тренер. Сол кісіге шығып, сөйлесіп, сосын сол кісіге келіп дайындалатын болып шештік. Ол кісіге сразу соққан кезде ол айтты. Мен сенікінде травмамен банадай жарақат алған балдармен жұмыс жасадым. Мен енді айтпаймын, сен точно емдеп шығарам деп. Но бірақ сен сияқты травма алған балдар қазір күресіп жүр деп. Осылай айтты маған. Содан келдім. 2 ай, 6 апта, 7 апта біз сол кісімен жұмыс жасадық. Енді Аллаға шүкір, қазіргі таңда енді уже бұрын жүгіре алмайтын едім, күресе алмайтын едім. Қазір уже сол бұрынғы қалпыма жайлап келдім. Қазір уже форма кіріп, жаттығуымды бастадым. И қазір NFC-ге бой алып, Алла қаласа осы бойға дайындығым жақсы. Жарақатым да уже толықтай жазылып деп айтуға да болады. Ну, қазіргі таңда осындамыз, Алматыдамыз, бойға дайындалып отырық. Уақыт өтіп жатыр. Спортшының уақыты ондай ұзақ емес, өзің білесің. Бірақ жақында өзің формың деңгейін көрдім. Өзің де енді оның алдынан жан-жақты баласың, күресесің де, ұрасың да, греблингің де бар. Жақсы-жақсы нәтижелерді әуесқой MMA-да көрсеттің. Енді мына соңғы жекпе-жегің туралы айтып кеткім келеді. JFC-де соңғы жекпе-жек туылысқан кезде сен таджик спортшымен туылыстың. Сол кезде сен бәріміз енді бүткіл Қазақстан сенің ұтылысыңды көрдік. Былай шынымен айтсам, негізінде оның алдында жекпе-жегің болардың алдында бір 10 күн ба 20 күн қалғанда естідім сен жарақат алғаныңды. Бірақ сол кезде неге жекпе-жекке шыққаныңды түсінген жоқпын, бірақ сенің жарақатың қандай деңгейде екенін де білген жоқпыз да. Сол туралы айта кетсең, қалай болды жекпе-жектің қарсыласың туралы, мына жарақатың туралы сол туралы айта кетсең? Я соңғы жекпе-жегімде жеңіске ұшырадым ғой. Сол оның алдында 5 бой подряд, 6 бой подряд, 5 бой подряд почти мен ұтылсыз келаттым да. И жаңағыдай адамда бір самоуверенность дейтін болады. Бір сондай сезім болды ма, банадай ұталам, жақсы деңгейде болдым, Америкаға зборға барып келдім, Таиландта болдым, банадай Атырауда да дайындығым жақсы жүріп жатты. Как раз соның алдында чемпионат мерді ұттым, М1-де ұттым, жақсы келатқасын, банадай өзімде бірандай сенім болды, ұталам деген сияқты, бірақ оған дейін ондай жарақат алып көрмегесін, жарақатпен ешқашан шығып көрмегеннен кейін мен білген жоқпын, что банадай ондай жарақатпен және сол уақытта антибиотик қабылдадым ғой, банадай аяғым күйгеннен кейін. Бағандай ол қатты ауырғасын, бағандай боль снимать ету үшін антибиотиктер қабылдап жүрдім. Бағандай додырларын жазып берген, онда ешқашан білмегесін, опыт болмағасын, бағандай мен білген жоқ, что антибиотик ол адамның иммунитетін әлсірететін. Жарақатын аяққа қалдың ғой? Иә, аяққа, саннан. Мен бір көрген естігенде аяғының жартысы кетіп қалды. Иә, жартысы күйді полностью. А жоқ қып, кипятокқа. Сол күйдім. Бір 25-27 күн бұрын шығар, жекпе-жектің алдында. Декабрь ғой, қателеспесем. Ноябрьдің соңында күйдім, 11 күн жаттым. Целый вообще қозғалмастан дымда істей алмадым. И сол кезде маған банадай жаттықтырушым хабарласты. Декабрьде Алматы аренада банадай GFC, банадай бүкіл, звездалар келеді, банадай үлкен турнир болады. Халық аренада банадай шығасын ба деді. А, конечно, она же андай манады ұсыныстан қалай манады несесін отказ бересін. Тем более Хабиб келеді деп жатыр. Бүкіл біздің Қазақстан байтыстер шығады деді. Мен ойладым да, мүмкіндік шығам манады. Төлесем деп бәрі баяғыдай шығар деп. Тек салмағымды қусам болды деп. Ол мен біз ойлағандай болмады да. Бірақ Аллаға шүкір енді, бірақ мен ойламаймын ол жекпе-жекте ұтылдым деп манады. Вадни ворота дейді ғой. Енді шығып қойды. Иә. Мен тек қана ең сол жерде қателігім ол бана тегдаун жіберіп қойдым мен байқағанда. Иә, тегдаун и мен салмақ қоя алмадым да. Салмағым түспеді бағандай. Мен ауырып жатқан кезде бағандай и восстановиться етіп, пока восстановление жүрді, пока тренировочный процесске кірдім, а менде сгоночный процесс бағандай болмай қалды да. Салмақ қоятын уақыт жетпей қалды. И сонымен мен килограммдай ма, 700 граммдай ма түсіре алмадым. И маған жолды карточка берді. Былай өзім енді бой қарадым, бірақ ондай көрген жоқпын да, чтобы менен басымдылық болды дейтіндей. Тек қана андай антибиотик ол адамның күшін алып қояды екен да, менің аяқ қолым жүрмей қалды. Басқа бойыммен салыстырғанда мына бойым мен өз өзімді ұқсамадым енді басындағыдай. Ну, Аллаға шүкір енді, бірақ олмен тоқтамаймыз ғой. Дұрыс, дұрыс. Мына қарсыласың таджик спортшы, сен оны ары қарай қадағаладың ба? Қайда кетті, не істеді? Сеннен кейін тағы да төбелесті ма, ұтты ма, ұтылды ма? Сол туралы айта кетсең.
Куршет Назаров деген чемпион мир боевой самбодан. Узы. Биске 0, алтыға 0, по-моему, рекорды. Әлі ұтылмастан келетір. Қазір ол Эсияда, Ян Иглста. Қазір гран-приде участвует отыр. 61-де. Иә, 61-де, 61-де. Жалпы сол қарсыласпен қайтадан кездесуге ой бар ма? Бір сондай бір болады ғой, біреуде ұтылғаннан кейін. Мен енді негізінде ол мәселені қолдамаймын. Жаңа ұтылғанның бәрімен реванш сұрау. Бірақ енді әртүрлі нәрсе болады. Бір жекпе-жекке шығасың. Жекпе-жекке шыққан кезде таза ұтыласың да? Yeah. Бірақ бұл жерде сен оның алдына біраз фактор болды. Аяғың күйді, бір дұрыс қарамадың, yeah. жекпе-жекке сонымен шықтың. Сен, сенің ойынша сен біліп тұрсың, что ол жекпе-жекті сен келесіде өткізетін болсаң, ұтуға толықтай мүмкіндік бар. Сол қалай ойлайсың болашақта кездесуге онымен? Мен шын айтсам, бір бөлмен бағанда бір жекпе-жекпен тоқтақ болғым келмейді. Мен себебінде алда көрістер, егер ол ұтылмай, ол өте жақсы деңгейде келе жатса, мен де ұтылмай, Алла қаласа, жақсы келе жатса, может, бір жерден кездесерміз. Енді, конечно, реванш алған жақсы, но ешқашан шын айтсам, артқа қарамаймын, алға қарата болмаса, тек қана жұмыс жасап. Ол мен тоқтап, банағыдай, тек соған көңіл бөліп, банағыдай, уайымдап, жоқ, ондай жоқ. Ол мен, ол, одан мен өзімнің ошибкам да. Мен ол жеңілісті мен одан іздемеймін, мен өзімнен іздеймін, себебі мен өзімнің қателігім, өзімнің самоуверенностім, банағыдай азғантай уақытта бой қабылдағаным. Ну, көп нәрселер себеп қой, бірақ ол ең басты өзінің банадай неопытность дейді ғой. Дұрыс. Непрофессионализм ғой. Енді мына біздің Инстаграм парақшамызда және де басқа былай көп парақшаларда көрем. Көрермендер және де мына ММА жақсы көретін жанкүйерлер көбінде біздің қазақтың батырлары ұтылып жатқанда немесе жаңа ұтылып жатқанда көбінде біздің спортшыларға Америкаға кету керек, Америкаға кету керек. Енді сен Америкада болдың, 2019-да Америкада жаттығу жасадың, бір мықты клубтың Американ топ-тимде болдың. Американ топ. Иә, Американ топ-тимде болдың. Мен сенен енді болған адамнан сұрағым келеді да. Жалпы мен ол жерде болдым Америкада. Бірақ клубтарға барған жоқпыз. Бір-екі рет кіріп шықтық, жаттығуларын көрген жоқпыз. Сонымен сұрағым келеді да, айырмашылығы өте үлкен ба? Егер сен қазір өзің лагерінді көріп тұрсың, Арландасың. Арландағы лагер саған жете ма, немесе ақшыға бару керек па? Міндет түрде. Ары қарай мықты деңгейде нәтиже көрсету үшін. Енді ақшыға бардым. Мен бірінші Лос-Анджелеске бардым. Лос-Анджелесте зал іздедім. Мен вообще бастапқы менің өзімнің цель, бана Америка барған себебім. Мен зал іздеп, банадай сол жерден организацияларға банадай бой көріп іздеп, контрактке отыру деген ниетпен кеттім да. Лос-Анджелеске бардым, зал іздедім, бана Тиджи Дилашоудың залы дейді. Соны барып қарадым. Банадай Black Zillions деген зал бар. Black House деген зал бар Лос-Анджелесте. Сол залдардың бәрін аралап, өзіме ыңғайлы, банады, өзіме жақынырақ, банады, жақсы бапкер болатындай, жақсы спарринг партнер болатындай зал іздедім. Бірақ мен ол жерден таппадым да, себебі мен бір түсінгенім, ол жерде индивидуальный жұмыс жасады да көбі. Банады, бір уақыт болады, бір уақыт жеке. Ол жерден болмағасын, банады, YouTube-тан постоянно нелерден көреміз ғой. Банады, Коди Гарбранд, Юрай Фейбер дейді, солардың залы бар, Альфа Мейл деген. Сол жерге кеттім, 8 сағаттық жер, поезға неге отырып, автобусға отырып. Сонда бардым, 2 күн, 3 күн сол жерде жаттығу жасадым. Ну, ол жерде де дәл солай да. Банағыдай. Көп байыстар жоқ. UFC-ге дайындалатын байыстар, олар өздері бөлек индивидуально дайындалады. Күреске баратын кезде тағы басқа жерге барады. Ол мен ол жерде ұнамады да, сосын ақылдасып, банағыдай Инстаграмдарды қарап, сосын Майамиге сол бір түнде билет алып, Майамиге ұшып кеттім. Майамиге келдім. Сосын Майамиде бана Американ топ деген залға бардым. Сол залда қалам деп шештім, себебі банадай уже келгеннен бастап белгілі болды да. Ресепшеннан, залдың оборудованиесінен банадай өзінің атмосферасы бөлек болды да. Сол жерден банадай келісіп, кездесіп, бана дагестандық спортсмендер болды, UFC-нің байтыстары. Султан Алиев деген сол кісілер алып кетті де үйлеріне. Көріп банадай СНГ-ні келген қазақтар жақын көріп, өздеріне алып кетіп, көмектесіп, іштегілермен сөйлесіп берді. Жаттығым жасадым. Ну, профессионалдық тұрғыда оларда өте жоғары деңгейде. Мен бір түсінгенім, ол залда 17-18 профессиональный тренер жүр. Бір залда. Ударка деген 2-3 тренер, бокстан отдельный 2-3 тренер, тайский бокстан отдельный, стратегический вообще бойға дайындайтын тренерлар басқа, грэплингтен 2-3 тренер бар, профессиональный дайындайтын, күрестен бөлек тренерлар бар, ММА-дан бөлек. И байыстардың бәрі, UFC-дің байыстардың бәрі. И сол жерде да бәрі. Бағандай кешкі тренировкалар да сол жерде, кроссфит та сол жерде. И сол жерде жаттығымыз жасадық.
Әрине, ол жерде банадай, егер сені контрактын болса Америкада, банадай, сол шетелде Беллатор, немесе тағы да ПФЛ, UFC-де болса, сол жерде дайындалған жақсы. Банадай, өзінің банадай, соңғы дайындықтарында 2 ай, 3 ай сол жерде дайындалған жақсы. Себебі сол жерде қарайды, сен UFC боец болсаң. А егер сен тек просто спортсмен болсаң, олар саған айтады да осылай, сен бой тап, бойыңға уақыт қалған кезде кел, сіз сол кезде дайындаймыз дейді. Но бірақ бұл тек жеке дайындыққа бару үшін, енді о, білмеймін енді. Бірақ біздің өзімізді Қазақстанда да жақсы ол. На Арлан ММА-да да, например, қазір дайындап отыр Игорь Фунчиков. Өте тәжірибелі тренер. Бағанда именно ММА-ға керек техникаларды, жарда жұмыс жасауды, жардан тұруды, бағанда ведение бойы, салмақ қоу, физический подготовка, тактикалық. Бәрін өте жақсы дайындайды. Мен ойлаймын да енді, мұндан Қазақстаннан өзінің банадай базынды жақсылап үйреніп, сосын уже Америкада бой алып, Америкаға барып уже сол жақтан өтуге болады. Жалпы Фунчиктің осал тренер емес екенін көрдік. На сенің жекпе-жегің болайын деп отқан кезде, болмай қалған кезде сенің орныңа Данияр Қойшыбек шықты. Сол кезде Данияр Қойшыбек келген кезде, сол 5 раундтық жекпе-жекке қалай дайындалғанын көрдім да. Тактикалық деңгейде, жаңа салмақ қоюда және де 5 раундқа дейін өз-өзін жеткізу мәселесін соң бәрін, кәдімгі таймингтің бәрін қосып қойып берген де кардио жағынан. Енді Қойшыбектің шын айтсам, сол кезде оның алдында төбелестердің және де сол 5 раунд төбелескен жекпе-жек екі бөлек болды да. Мен сен Америкада жүрген кезде біздер Инстаграмда жаңа қарап отырдық қой, енді бәрін бауырларымыздың жаңа біздің қазақтың батырларына шетелге шыққан кезде бәріміз осы жерде жүрсе де бақылап жүреміз. Енді әрқайсыңыз біз үшін тұлғасыңдар, мына еліміздің туын биікке көтеретін, сондықтан әрқайсыңызды бақылаймыз. Мына бір күресіп отқан жекпе-жегіңді көрдім грэплингтен. Сонда бір ананы шығарған кезде қарсыласты джиу-джитсудан қара белбеу деп атағын айтып жатыр. Бізде енді қара белбеу деген саусақпен санау болады ғой бізде Қазақстанда. Олар біз үшін олар мықты кісілер да, өзінің спортында, өзінің жа несінде. Бірақ сен оны кәдімгідей ана ләңгі теуіп жүрген сияқты ұтып алдың. Соны мен түсінбей қалдым да, ол қара белбеу ме шынымен де? Сосын қалай ұтып алдың, сол есімде жоқ, соны айтып жіберсең. Ол 2019-да бана GFC-де бірінші бой өткіздім ғой, бана ұтылмастан бұрын. Соған дайындықтан алда Таиландқа барғам. Сол кезде Саят деген өзіміздің бауырымыз бар, қазақ бауырымыз. Сол жақта банадай менеджер көп деген спортшылардың 2-3 күн болды келгенім Таиландқа. Сосын маған айтты, жарыс бар, бағанадай грэплингтен шығасың ба деді. Мен айттым, жақсы, я шығайын дедім. Бағанадай сол турнир, бағанадай сол жақта Таиландты өзіңіз білесіз ғой, Тайгер Муайтай деді, Пхукет топтейм деген бар, бағанадай көп деген бағанадай нелер бар да, кемп дейді ғой, кемп. Соны жиналады. И сол спортшылар бағанадай сол жерде біз сияқты, мен сияқты дайындыққа келген бразилдық бағанадай спортшы бар, бағанадай қара белбеу. Иә, қара белбеу. Ол шықты, Кореядан спортшылар болды. Ну, как международный турнир ғой, но грэплинг бағанадай Таиландта өзіне өткізіп жатқан. Финалда бағанадай қазір Мухаммад Мукаев деген бар ғой. Иә. Солмен кездестім. Ну, жақсы турнир болды. Иә, қара белбеу деп бағанадай шықты бразилдық спортшы. Өте тартысты жекпе-жек болды, толық түгел дополнительный уақытымен күресіп ұттым. Уже үшінші жекпе-жекте бананды. Кроссовкаларыңды көрдің ба? Көтеріп алып лақтырып отырсың ба астыңа? Ол уже біздің өзіміздің. Олар иә, еркін күрес. Олар да енді басынан партер сондайға жұмыс жасайды ғой. Сен жанұяға келетін болсақ, енді жолдасыңмен қазір осындасың ғой. Иә, мен білетін болсам, сенің үйіңде, отбасыңда жаңа әке шешең және де өзің қасында аға бауырларың, қарындастарың, апаларың бәрі білім жағынан маман деп білемін да, мұғалім және де басқа. Енді сен соның арасында орыстарда гадкий ученик сол сияқты жаңағы тек сен ғана білім жағынан кетпеген сияқтысың, мына спорт жағынан солардың көзқарасы саған қарағанда, мына олардың бәрі мұғалім, сен соның ішінде мына MMA спорт енді көп жаңағы білім саласындағы адамдардың арасында қатты қабылданбайды ғой, бірақ дегенмен ода мықты спорттың бірі ғой, әлем деңгейде қатты дамыған. Сол туралы айта кетсең, қалай қабылдайды, қалай өзіңді көреді сол туралы? Мен мамандығым тоже педагог қой негізі, өзіме мамандығым түсіне, бірақ болмай қалды. Енді менің атам, әкем, олар бәрі мұғалім, ұстаздар, бағанадай мектеп директоры болған өзінің атам. Ол кісі қазір дүниеден өтті. Әкем қазір, әкем қазір мектеп директоры, анам мұғалім, ұстаз бағанадай. Семья бәрі бағанадай педагогтар. И мен де педагогическе түстім өзім, спортфакқа түстім. Мен ойлаған жоқпын бағанадай мен спортсмен боламын деп.
мен вообще ойлан для себя қатсам бокске, банан кикбокске деген сияқты барам. Ол мен группаға түсіп едім. 47 ма бала оқиды ғой. 47-нің почти 42-сі шығар, самбист, дзюдоист, Оралда ғой, тем более. Сосын ішті оқыдың ғой? Иә, ішті оқыдым. Содан басталды ғой спорттық карьерам. Маған бір ой айтты. Е, сен күресесің ба, күресіп білесің ба деген сұрақ қояды. Сосын ана Қазбек Сопалиев деген ағамыз бар, как раз чемпион мира молодежкадан, чемпион Қазақстан. Сонымен күресесің ба деп маған қоймайды. Содан білмеймін, бәрі айналаның бәрі күреспен айналысқасын, самбо, дзюдо, Оралдай сол кезде енді самый популярный спорт виды болып есептелді ғой. Төрт дүркін чемпион мира болды. Сонымен самбодан жайлап-жайлап анадай төрт жылдай юноша молодежка самбодан дзюдодан күрестім, содан анадай ММА-ға ауыстым. Сөйтіп келдік қой, бірақ енді сол күресіп жүргенде көп ұтылыстар болды. Мен юноша молодежкаға вообще результат берген жоқпын. Қазақстан, облыс, бірінші круптан, екінші круптан ұтылып қалам. Бірақ анадай сол нәрсе бір жайман анадай қатты намыс қатетін болды да. Қалай ол, мен қатысам, уақытымды бөлем, бәрінен артығырақ істеймін, жүгіремін. Бағандай даже андай айтады ғой, студенческий вечеринкалар болады, бармаймын, например, сол бағандай тек тренировка үшін де сөйттім де. Но бірақ мен бір нәрсені білген жоқпын, что мен тек 1-2 жыл қатысып отырмын, а олар уже 10 жылдай қатысып отқан балдар екен. Мен оны салыстырған жоқпын, мен ол нәрсені ұмытып кеттім де, мен ойладым, мен неге көбірек істеп отырмын бағандай, неге ұтпаймын деген сияқты. И сол неге ұтпаймын деген нәрсемен ұзақ спортта қалып қойдым. И әскерге кеттім. Әскерде уже барған кезде де сол Аллах солай жолымды салды, и спорт заставаға түстім. Анда клиент спортсмендермен болдым қайтадан. Жолымда кездескен адамдар. Қаймаққа түскен. Иә, спорт заставаға түстім де, анда постоянно. Мен спортсмен болдым. Менде начальник. Заставы. Иә, заставы. Иә, бір президент. Иә. Жоқ, демилдер болды, но олар енді оның ішінде қатты спортсмен болған жоқ, олар маған әсер беретіндей. Но мен начальнигім рукопашник болды, спортқа қатты. Замполит легкий атлет болды. Замбой банады, зам по боевому подготовке ол боксер болды. И әр қайсы банады, кім спортсмен сұрайды, и біреумен жүгірем, екіншісімен бокстасам. И сөйтіп жүрген кезде мен 9 айын ішінде тауда қайтып келген кезде мен қалай өсіп алғанымды білген жоқпын. Юношада бермеген результатты мен сразу келіп мужикке беріп кеттім да. Мужикта результат бердім. И үйдегілер қарсы болды, әрине, я соға, төбелес, не керек, жұмыс жаса шеш, сен өзінің қатарларын жұмыс жасап жатыр. Сосын бізде Атырауда популярны вахтовый жұмыс деген, теңгейіз, қарабатан деген сияқты. Сонда кіршейш, там таныстарым бар, кіргіземіз деген әңгімелер де болды. Вахтовый болмаймын дедім. Иә, бір қызық оқиға болған енді. Әкем енді ренжімесі көрсе. Мен армиядан келгеннен кейін манағыдай ауылда дос баламыз болған дейді, манағыдай бір тиісіп жатыр, төбелесіп жатырық деп, сол жерге барып барсам бір үлкен жігіт танымаймын. Мен армиядан келдім, ол мені танымайды, оқуда болдым. Екеуміз төбелесеміз, жарақат алады, бағандай айқай шу бағандай ауылда. Сонымен папа короче ұрысып маған короче 23 мың теңге береді. Мен мынау короче охранный корчиктің ке саған, бағандай осыны ал, короче жұмысқа кіргіземін, маған танысын мен деп 23 мың теңге беріп қалаға жіберді, Атырауға. А мен оған дейін көп Атырауда болған жоқпын, в основном Оралдамын ғой. Сон Атырауға бардым, банағыдай сол 23 мың теңге қолымда, жұмысқа кіремін, спорт қалды, бірақ сонда да кимоным сумканың ішінде тастаған жоқпын. Сон бардым, Атырауда 1-2-3 күн жүрдім, банағыдай күттім, бана лицензия жасау керек. Сон бір дос балам, мен білмеймін букмекерскийдің конторы не екенін, сон алып кетті. Вообще мына спортта қалып қоюым себебі да осы, енді основной себеп осы спортта қалып қоюым сол болды да. Негізі әкем тыңдап жұмыс жасау кетіп жатқан адаммын, бірақ бана 23 мың теңге қалтамда, одан артық ақша жоқ. Дос балам букмекерске алып кетті. Күтіп отырмын, менде қонатын үй жоқ, сол дос баламды күтіп отырмын, ол букмекерде. Сосын бір екі теннисист ойнап жатыр, Надаль мен Джокович па. Сол айтады, қазір маған салсаң дейді, ұтып жатыр дейді. 31 нәрсе мүмкін көтеріп алсын дейді, маған айтады. Мен соны айтамын ғой, дәрі шын ба деймін, мен білмеймін. Иә дейді, сосын айтамын, мен салшы онда деймін. Мен кішкене тамаққа бір находной тиын болсын деп. Ол мен сол ақша жоқ, ұтылып қалды. Ол мен енді болды, жұмыс жоқ енді. Кім ақша алатын ешкім жоқ, үйдегілерге айта алмаймын, иә әні міне де созғыштап жүрмін. Сосын уже тренировкаға барғым келеді, бір жағынан күн ыстық, жуынып алғым келеді тренировка. Корочка жоқ дейсің. Иә, корочка жоқ, ақша жоқ. Сосын дос балама звондап, Досқалиев Қайрат деген бар самбодан тренер. Сол кісінің залына рұқсат сұрап бардым, күрестім, сол жерде тренировка істедім. Сол жерде банағыдай Бисенбай деген кісі бар, Қошқарбаев Бисенбай, қазір боевой самбодан старший тренер. Сол кісі көрді, ол жас жігіт қой, ол өзі сондай өте жақсы, ақкөңілді, жақындады да маған сұрайды, ей сен қай жақтансың, қай жақтың баласысың.
Маған бүкіл жайды айтып бердім да. Осылай-осылай, пока корчиком маған ақшасын жойып алдым. Сол енді күтіп жүрім, пока тренировка істеймін дегенім деп айтып едім. Ол маған айтады, давай біз саған жұмыс тауып берейік дейді де. Манағыдай осынан. Сен қал дейді осынан. Сол зарплатты мынан да береміз деп. И сол кісілер себеп болып, мен қалдым да. Үйдегілерді көндіріп, мен жұмыс таптым, мынан одан да жақсырақ зарплат береді деп. Сол кісілердің арқасында қалдым, и сол кісілердің арқасында манағыдай по мужикам жарысқа шығып бастадым. И сол мен бағанда жолым жалғасып кетті Атырау қаласында. А негізі уақытыда охранник клуб жүретін жеріміз. Мен ойлаймын, қуаныш шығарсың, охранник болмай. Иә, әрине, аллаға шүкір. Но енді оның бәрі бір Аллахтың өзінің бір адам тағдыры ғой, басына жазған. Дұрыс. Сол нәрсеге көнеміз, шүкіршілік етеміз. Сондай қызықты жағдай болған. Бірақ енді өмірде енді ең сол бүкіл нәрселерім осы жолда кездескен адамдардың көптеген себептері болды да, осындай спортта қалуыма, осындай жетістікте жүруіме, даже мына жарақатымнан шығуына да, шығуыма да, шыны келсе, жалғыз өзім болсам, мен бұлай келіп, емделіп жүремін деп ойламас едім, егер сол кісілер айналамдағы адамдар поддержать етпесе де. Соның біреуі Сағындық Мекеев қой, біздің федерацияның президенті, өзіміздің ағайымыз. Өзіміздің ағайымыз. Ол енді қай жерде жүрсең де әйтеуір сен айтады, тағылар чинуриді айтады, жұман айтады, бәкеңді айтады, әйтеуір сол ұстағысы келмейді. Ағай, иә, ол Аллах күш берсін оған. Иә. Мен мына сенің 2015-те әлем чемпионатқа барғанымыз есіңде ғой? Иә. Сол бәріміз бардық әлем чемпионатында, сол кезде сен салмағыңды қоймадың ғой да сол жерде? Бізді ауыстырып жіберді да? Ауыстырып жіберді, 66-ға шығарды. Команданы ауыстырып жіберді, иә, жоғарыдан да, федерациядан да. Сол кезде сен негізінен 62 кедің, сен 66-ға ауыстырды. 66-та сен америкалық жаңа француз, аниме шықтың, ирландыспен, иә, ирланд спортшысы. Ол сол әлем чемпионы болды да, сол спортшы. Сол алдыңғы жылы 2014 жылы чемпион мер болды француз Маламба. Сосын и 2015-те сол бірінші жекпе-жекте сен онымен кездестің, и екінші 3 раунд бойы айқай-шу төрес болды. Сосын біраз шешім шығара алмай бір спорласып тұрды. Сосын шешін шығарды, ол соған жаңа французға берді. Одан кейін саған мен білем бір сол UFC-дің тұжырында Туф Таф деген UFC-дің астында. Соның адамдары келіп саған бір жекпе-жекке контракт берді да. Бірақ сол неге болмай қалды? Мен үшін де мына халық үшін де қызықты. Неге сен соны туылыспедің Тафта? Былай қарасаң, Тафқа көп деген спортшылардың арманы да шығу. Тафтан кейін UFC-ге шығады көбінде. Сол туралы айта кетсең? Біздер енді федерациямен мына Қазақстаннан шыққан кезде бізде баратын уақытымыз, келетін уақытымыз, обратный билет бәрі алулы болды. Мынандай федерациямен біз ешкім ойлаған жоқ та, ол жерде бой ұсынып қалу мүмкін, қалуымыз керек деген сияқты. Өзімізге де банады аяқ астынан болды. Жарыс бітті, банады бойда ұтылдым. Бірінші жекпе-жектен 2 күн, 3 күн болды жүрік. И сол кезде банады. Иә, салмақты қосып алған. Ол мен қателеспесем, 11 июль күні болу керек жарыс күн болды. Yeah. Потому что сол кезде бана Чат Мэнс пен Конор Макгрегорға төлесті екеуі. Тур Тафта. Жоқ, UFC-де. Сол уақытта Тафта болу керек болды. Бірақ басқа жерде ғой. Соны Тафтың организатор банады президенті банады сол бойды көрген мен жекпе-жегімді. Сосын банады біздің Қазақстанның представителіне ұсыныс жасады. Осы баланы банады 66-та төлесе ме деп. Банады бір соперник берді. Тоже американец. Бізде бір жақсы соперник қарамай сол деген ғой төлесе ғой. Иә деп сразу келістік. Бізге айтты салмақ қою керек деді. Болды. Қашан қай жерде? Иә. Бізге айтты, обеттен звешивание, обетке дейін үлгеріңдер деді. Бізде 4 сағат уақыт болды. Ағай екеуміз 4 сағатта 4 кг жүріп жаттық. Соны барып тұрсақ, сосын өзің президенттің өзі бізге жолығып тұр, маған Дана Уайт айтты. Банадай мына Чат Мэнс пен Конор Макгрегордың бойы болатын боласың, біздікін бір аптаға кейінге қалдырып қойды деді, бойды жарысты. Сыр жіберді. Қалыңыздар, бой обязательно болады деді. Онымен біздегі обратный билет алынып тұр. Ешкім айтқан жоқ, давай қал, ақшаларыңызды төлейміз. Анда проживание бар, питание бар, дайындығым бар, манады. Иә, соның бәрі болғандықтан біздер қалмадық. Сондай өте бір. Бір жағынан енді қазір қарасам, ол кезде түсінген жоқпыз ғой, Таф деген не екенін. Ойладық бір организация. А қазір уже білеміз де, қандай мүмкіндік болған. Но бірақ енді ойлаймын да, ол күндерде алыс емес. Тек еңбек қой. Егер еңбектеніп стабильность қой, стабильность болса, Алла қаласа ол күнге де жетеміз иншалла. Енді былай өкінішке орай сен NFC-мен ұсақ келісімшартың жоқ. Бір жекпе-жекке келдің. Жалпы енді өзің сен бізде NFC-де болғаныңды қалаймын ғой. Бірақ енді жоспарыңа байланысты бәрі. Қазір бір жекпе-жегің өзің көргің келіп жатыр, және де формаңды көргің келіп жатыр. NFC-де 62-де мен 62 деп айтып жүрмін, 61 деме деп айтқанша 62 деп айтамын.
62 килограмм салмақта Жұман Жұмабеков чемпион. Ага. Оны білесің, белбеу сода. Одан кейін рейтингте тұрған Ақжігіт деген Қырғызстанның спортшысы. Ол жерде Малыгин деген бар. Yeah. Кеше өзің көрдің, Жұманмен төбелесті. Әсет Анарбаев, тағы да көп, Иламан Шертаев деген бар да, спортшылар. Yeah. Жалпы солардың бәрін көре отырып, 62 килограмм салмаққа кімен кездесуге бір ойың бар да, егер болашақта ары қарай жалғастыра беретін болсаң NFC-де? Шын айтсам, қазіргі күнде NFC 2016-дағы NFC емес та. Yeah. NFC деңгейі өте жоғарыда айтсам, ұйымдастыру жағынан бойдың өзінің болуы, даже спортшылардың гонорары, спортшылардың басқа шетелден келуі, экипировка, бүкіл деңгейде уже 2016-дағы NFC емес, уже жоғары деңгейде. И даже мына организация төлесудің өзі басқа организация төлесу қатты ондай разница жоқ та. Но бірақ мына жерде ең бастапқы маңызды нәрсе мен үшін өзіме, өзімнен рейтингте жоғары тұрған байтыспен төлескім келді. Fight Matrix-те, например, 200-ші орында, 150-ші орында тұрған. Просто бір орында таптап тұрғым келмейді. Например, банағы сол қырғыз бенде рейтингте 2-ші орында тұрған мен төлессем де, дәл жаңағы чемпион Жұман мен төлессем де, даже мысал ретінде айтсақ та, да? Дайынсың жалпы. Дайынмын дегенде мен... Жоқ, жалпы өзің мен жаңа... Жоқ, төбелесуге әрине ол, егер бай, как спорт ретінде қарасақ, төбелесуге әрине, егер де қандай ұсыныс, қай уақытта, қандай интереста, вот сол да, қазіргі таңда ол уже, спорт уже қазіргі таңда жұмыс сияқты ғой бізге де. И өзіме менен рейтингі жоғары байыз болған қалар едім, чтобы алға қарата мен өсуіме көмектесетін. Мен оған емес, ол маған көмектесетінде спортшы болған қалайын да, чтобы мен он мен өзімді тексеретіндей ол мен, чтобы мен ол арқылы өсетіндей. Маған вот интерес сондай, чтобы мен қазір 28-демін, 2 жыл, 3 жыл уақытым бар. Мен қазір 2 жылда өзімнен рейтингте төбелесіп, Шердок Набиева деткеннен гөрі мен лучше рейтингте өскім келеді, мировой рейтингте. Вот мен интересім сол. Егер де NFC-ден жақсы ұсыныс түссе, NFC-ден қызықтыратындай басқа организациялардан бөлек. Мен M1-де де төбелестім, білем қалай екен. GFC-де де төбелестім. Егер одан да артығырақ ұсыныс болса, егер одан да қызығырақ болатын болса, неге қалмасқа? Ол ойламаймын, қай жерде төбелестім, главное кіммен төбелестім. Вот сол. Жалпы мына енді сен MMA-де біраз жүрген жігітсің, көп деген спортшыларды және де көп лагерлерді көрдің. Бүгінгі таңда өзің маман ретінде және де енді спорт саласында мамансың. Қазақстан MMA қандай деңгейде бүгінгі таңда? Жалпы мен тек қана мына спортшылардың төлесуін айтып отқан жоқпын. Дайындық жағы, мына орысшада институт деп айтады ғой, институт MMA. Бізде қандай деңгейде бүгінгі таңда? Бізде MMA енді былай айтқанда жас спорт деп айтуға болады. Как институт ретінде, чтобы бір спортшылар бір нәрсе үйренетіндей, ондай қатты тәжірибе бар деп те айта алмаймын. Себебі бізде MMA емес, асамын көп бапкерлер де, спортшылар да бәрі любитель спорттан келген. Бірақ біздер енді қарқыны өте жоғары, қарқыны өте жоғары, біздер қуып келатық деп ойлаймын, көп деген банадай СНГ-де де банадай жоғары деңгейдеміз. Шетелде енді пока шетелде шығып атқан спортшыларымыз аз. Сонымен қарап та деңгейімізді біле беруге болады. Енді ойлаймын, енді пока бізде Қазақстанда MMA жас спорттардың бірі дамып атқан енді тек қана. Бәріміздің осы тек қана тұрақтылықпен, дамумен, банадай үкіметтің қолдауымен біздер тек қана жақсы деңгейлерге жете аламыз деп ойлаймын. Біраз әңгіме айттық, саған рахмет. Мен енді соңғы сөзді саған беріп, жаңа далада төбелескендерің туралы айттың. Біздің өзіміздің ұранымызды білесің, шайқасың кетсе, шаршалғанда шайқас. Мына жастарға, жалпы аралас жекпе-жектегі мына көрермендер, жанкүйерлерге, соларға бір мына тікелей камераға қарап өзіңнің бір сөзіңді айтып жіберсең. Жастарға қазіргі таңда осы MMA спортымен айналысып жатқан менің айтқым келетін өзімнің тәжірибемнен. Ең бастысы бұл спортта стабильность, тұрақтылық. Ең бастысы тоқтамаңдар. Банағыдай тек стабильность болса, результат болады. Жаңағыдай мойып қалмаңдар, ұтылысқа қарамаңдар. Тек қана алға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Ал мына біздің жанкүйерлерге айтқым келетіні, спортшылар ұтса да, ұтылса да, спортшыларды қолдаңыздар. Олар манадай ешкім ұтылам деп шықпайды,
барлығы дайындалып, бағандай тек қана сол қазақ елінің туын көкке көтерем деп, бағандай жанкүйерлерді қуантам деп, сондай мақсатпен шығамыз. Тек қана ұтылсақ та сіздерден де жақсылық күтеміз, ұтсақ та сіздерден жақсы бағандай қолдау күтеміз. Бағандай көптеген Инстаграмнан, бағандай неше түрлі жүйеден көріп отырамыз да, ұтылсақ, бағандай спортшылар ұтылып атса, кешеде бағандай жалғас ағаларымыз, Сергей Морозовтар бағандай осы күнге дейін қаншама үлкен жекпе-жектер ұтып келді, олардан артық ешкімді көрмепті. Ал кеше соңғы UFC-де бағандай ұтылып еді, бір сөзбен айтқанда ешқашан олардың жеңістері болмаған сияқты болып қалды. Ондай нәрсе болмай, бағандай бір қазақ бір-бірімізді көтермелеп, бір-бірімізді қолдауымыз керек деп ойлаймын. Сіздерге рахмет үлкен көп деп. Бүкіліне келгендерге далаға төлеспейді. Ең бастысы өздеріңізге сеніңіздер, армандарыңызға жете беріңіздер. Ешқашан тоқтап қалмаңыздар. Рахмет Абылай. Ал енді құрметті көрермендер, бүгінгі мына біздің эфиріміздің, студиямыздың қонағы Абылай Төлеш болды. Баршаларыңызға рахмет. Біздің парақшамызға жазылыңыздар, мына қоңырауға басыңыздар. Сонда сіздер мына біздің болашақта болатын видеоларды, жақсы сұхбаттарды жібере алмайсыңдар. Ассалаумалейкум.